Сәлеметсіздерме, Қостанай телеарнасының эфирінде бірінші студия бағдарламасы сіздермен бірге Инара Барсақбаева. Тұңғыш президент әлеуметтік саланы жаңғыртуға бағытталған 5 әлеуметтік бастаманы ұсынған болатын. Стратегиялық маңызды құжат арқылы еліміз үшін өзекті әлеуметтік салаға жаңа серпін беретін шараларды іске асыру міндеттелді. Біздің бүгінгі әңгімеміз осы бастамада көтерілген бағыттар төңірегінде өрбитін болады. Студияда сауалдарымызға тарих ғылымдарының докторы, Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетінің ректоры Еркін Әбіл жауап бермек. Еркін Аманжолы, студиямызға қош келдіңіз. Сенді тұңғыш президенттің сол жаңағы 5 әлеуметтік бастамасында бұл жолы да халықтың әл-ауқатын жақсарту, сол әлеуметтік саланы оңтайландыруға қатысты жаңадан жоспарлар, жобалар белгіленіп, нақты билік тармақтарына тапсырмалар мен жаңадан міндеттер жүктелген болатын. Енді сол бастаманың жарияланғанынан біраз уақыт болды ғой. Сол уақыт аралығында жалпы мынау ел тұрғындарының өмірін жақсарту тұрғысында ол қандай өзгеріс алып келді, қандай серпін алып келді? Енді қазір өзгерістер қазірдің өзінде болып жатыр. Оның біз жаңа айтып кеткен бестік бастаманың мысалы мына баспана жөнінде қазір үлкен жұмыстар атқарылып жатыр мына Қостанайдың өзінде мысалы. Ал енді маған қатысты мен енді ректор болғасын әсіресе мына үшінші бастама мына қолжетімді білім беру жөнінде. Бұл қолжетімділік екі негізгі мәселе бар. Сонымен байланысты ол біріншісі мына оқуға түсу процедурасы біріншіден. Осы жақта енді білім беру министрлігі көп жұмыс қазір жасап жатыр. Ал енді екінші көп балаға шектеу қойған бұл жатақхана мәселесі. Университеттерде, колледждерде қалаға келіп, әсіресе ауыл балаларына қалаға келіп білім алуға шектеу қойған осы яғни студенттердің жатақханадағы жағдайын жақсартуға қатысты, иә? Жатақхана мәселесі кейбір біз енді жалпы мына Қазақстан бойынша алсақ, әсіресе мына үлкен қалаларда өте үлкен мәселе болды. Алматы, Астана, Шымкент, оның ішінде біздің Қостанайда. Мысалы 3000 студент оқып жатқан біздің университетте 500 орын ғана жатақхана болды. Кезінде болған жатақханалар өкінішке орай енді 90 жылдары қиын заманда сол бәрі кейбіреулер приватизацияға кетті, кейбіреулер тағы сол басқа не ауыстырып, меншігін ауыстырып солай жатақханасыз қалдық деп айтуға болады. Жалғыз біздің университетте емес, мына Байтұрсынов атындағы университетте де сондай жағдай болды. Сондықтан осы қол жетімдік болу үшін жоғарғы білімнің қосымша осы жатақхана мәселесін шешу керек деген сұрақтарды біз осы соңғы 10 жылдың ішінде көтеріп жүрдік. Құдайға шүкір осы елбасының тұңғыш президенттің бастамасы бойынша осы мәселе шешіле бастады. Жалпы 10 жылдың ішінде жоспар бойынша қосымша Қазақстан бойынша 75 мың жаңа орын енгізіледі деп сондай жоспар бар. Әзірше осы жоспар орындалып жатыр. Жалпы 118 миллиард теңге 10 жылға бөлініп жатыр. Бұл демек 10 жыл көлемінде осы мәселе біртіндеп шешілетін болады, иә? Осы мәселе шешілетін болады. Енді толық 100% жабылмайды. Міндетті түрде осы механизмді сосын кейін енді қандай сұраныс болса, сол сұраныс бойынша осы механизммен біз сол тапшылықты жауып тұрамыз. Бірақ 75 мың өзіңіз айтып отырғанда орның өзі аз емес қой, бұл да енді ол да мына мәселені көп жылдарда шешеді деп айтуға болады. Шешеді деп айтуға болады. Ол бізге қандай мүмкіншілік туғызады? Біріншіден мына серпін бағдарламасы бойынша студенттерді шақыру. Олар бәрі басқа өңірлерден келген, міндетті түрде оларға жатақхана керек. Ол біріншіден. Екіншіден шетелдерден студенттерді шақыру. Бізде мысалы қазір ондай мүмкіндік бар, сұраныс бар, бірақ біз жатақхана болмағасын шетелден студенттерді шақыра алмаймыз қазір. Біздің мысалы осы жақында ғана біздің қабылдау комиссияның мүшелері мына Ресейдің қалаларында, бұл шекаралас қалаларында, Астрахан, Саратов, Самара, Орынбор, Челябі, Омбы қалаларын аралап келді. Қорған,
сонда сұраныс бар. Әсіресе біздің өзіміздің қандастар мына қазақ диаспораның ішінде. Қазақстанға барып оқимыз деген. Демек, бұл білім беру саласындағы негізі тәжірибе алмасу ма, әлде қалай бұны атап? Жоқ, бұл кәдімгі бізге оқуға шақыру. Осында. Бізге оқуға шақыру балаларды. Олар келуге дайын. Әзір келуге. Екі мәселе, ол бірінші біздің үкіметтен грант болса, ол мәселе шешіліп жатыр қазір. Мына жеке шетелде тұрып жатқан қазақтарға арналған жеке гранттар бар. Мысалы. Сосын бір тағы бір ұсыныс жасадық, мына серпін бағдарламасына да кіргізуге болады. Бізге енді ол да жұмыс күші ғой, тек қана бұл бастан бір жағынан студенттердің санын да көбейтеді ғой. Студенттердің санын көбейту, сосын бізде қазір соңғы кезде мәселе жөнінде айтылып жатқан, бізден осы солтүстік региондардан Қазақстанның азаматтары шетелге, әсіресе Ресейге кетіп жатыр. Ресей, осы да бір үлкен мәселе. Сонымен бірге біз Ресейден шақыруға бізде мүмкіндік бар, сұраныс бар сол жақта. Біздің сұраныс бар ғой. Кәдімгі біздің өзіміздің қабылдау комиссиясы сол жерге барып, сол сұраныс бар екенін өз көзімен көрді. Енді оларды бізге шақыру үшін тағы оларға беретін жатақхана керек. Себебі ол олардың туыс ата-анасы жоқ бізде әлгі пәтерде жататын. Сондықтан осындай жатақхана берсек, сонда осы мәселені шешуге болады. Енді Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетіне мінекі сәтін салса, я жаңадан 300 орынға есептелген жатақхана бой көтереді. Сосын мен өзіңіз айтып отырсыз, серпін бағдарламасы бойынша мінекі оңтүстіктен нелер келіп оқып жатыр деп. Кейін сол қажеттілікті бұл жаба ма? Мысалы, егер Ресейден келсе, оңтүстіктен келсе. Қазір енді біз есептеп, ең алдымен 334 орынға жатақхана салайын деп жатыр. Біз қаржылық орталықпен келісім жасадық, министрлікпен келісім жасадық. Жоба бізде дайын. Енді тендерлық процедуралар аяқталуға тиіс осы бір-екі күннің ішінде. Сол осы айдың соңына дейін менде бір сондай үміт бар. Біз жұмысты бастаймыз. Сосын 9 айдың ішінде өзі мына жоба бойынша 9 айдың ішінде пайдалануға берілу керек. Сонда жаңа жылдың басында біз сондай 4 жаңа жатақхана ашамыз деп сондай үміт бар менде. Одан кейін біз көреміз. Одан кейін көріп жатармыз. Қазір бізде бір жатақхана бар, содан кейін оны жөндеуден өткізу керек бізге. Бұл 5 әлеуметтік бастама қатысы жоқ жоба болады ғой, өздері? Енді көрерміз. Осы жоба мен жаңа айтып кеткенде 10 жылға жоспар жасалынды. 10 жылға 75 жаңа орынға қаражат бөлінді. Біз осы ең алдымен 334 орындық жатақханын саламыз. Одан кейін тағы қосымша қажет болса, оның қажеттілігінің бәрін енді әр жыл сайын өзгеріп тұр ғой. Мына мысалы жоғарғы білімге сұраныс, қанша абитуриент келеді, біз қазір нақты айта алмаймыз. Бізде енді сондай болжамдар бар, бірақ нақты ол тек қана қыркүйек айындағыны белгілі болады. Олардың қаншасы мысалы шеттен басқа қалалардан келген студенттер болады, қанша бала ауылдан келген студенттер болады, біз бүгін нақты айта алмаймыз, тек қана болжам ретінде айта аламыз. Осындай біздің болжам бойынша осы қазіргі бар общежитиемен жатақханамен осы салынатын жатақхана бізде мәселені жабады 90%-ға. Одан кейін бізде тағы қажеттілік керек болса, осы жобаға біз қайтадан кіруге дайынбыз. Ол енді 10 жылға, жаңа айтып кеткенде 10 жылға жоспарланған, оның қаражат бөлінді. Оның қазір схемасы қандай болады? Біз өзіміз қаражат тауып жатақхананы саламыз. Одан кейін әрбір енгізген орынға мемлекет 300 мың теңге 8 жыл төлеп тұрады. Сондай жаңаша тетігі іске асырылды. Мына сол құрылысқа кеткен қаражатты қайтару үшін. Ал бастапқыда негізі қаражаты тек қана университет. Қаражат өзіміз іздеп жатырмыз қазір, қаражат өзімізден. Кейбір мына Қазақстанда кейбір жоғары оқу орындар инвестор іздеп жатыр. Инвестор салады. Сырттан кейбіреулер өздері салады. Біздің енді соған қоса менің білетінім қалады екі колледжге жатақхана салынайын деп жатыр. Енді колледж толық мемлекеттік мекеме, сондықтан бұл жергілікті бюджеттен қаржыландырады.
Енді осы бір әлеуметтік шынымен де маңызды жобаны жүзеге асыруда қандай да бір кедергілер бар ма? Бәрі де ойдағыда іске асып жатыр ма? Кедергі деген енді біріншіден бұл инвестор іздеу өте үлкен мәселе болып тұр. Себебі қазір енді 8 жылдың ішінде қаражат қайтарылады, инвесторлардың көбінің күдігі бар. Ертең әлгі теңгенің курсы өзгеріп кетуі мүмкін деген, девальвация болып қала ма деген. Сол 8 жылға ұзартылған бағдарлама кішкене қорқытады біздің инвесторларды. Ол бірінші мәселе. Сосын кішкентай қалаларда инвесторлар қаражат беруді қорқады. Ана үлкен қалада мәселе өте тез шешіледі. Ол жерде енді сұраныс та болады, олар біледі. Сосын мына инвесторлар салса, ол жатақхананың әлгі балаларға жататын ақысы да жоғары болады. Ол да бір мәселе болуы мүмкін, бұл жайын болжам ретінде. Сол мәселелер кішкене бізді нетіп тұрған, жалпы күмән болып тұрған, ұстап тұрған осы. Қазір ол мәселелер шешіліп жатыр. Мысалы, осы айдам мәселе шешілді. Мына банктар беретін несиенің жартысын мемлекет өзіне алып жатыр. Инвесторлар салса, өздері өтейді. Өздері мемлекет өтейді. Мына даму арқылы біздің мемлекеттік шағын бизнеске көмек көрсету бағдарламасы арқылы сондай несиені қысқартуға жартысын несие мерзімін жоқ жартысын өтеу арқылы жартысын процентін 5% па 7% пайыздық мөлшерлемесін өтеу арқылы нақты айта алмаймын, соны мемлекет өзіне алып жатыр қазір. Енді біз өздері, енді инвестор емес, өздері салатын ұйымдарға да сондай жеңілдікті біз сұрап жатырмыз қазір. Ол шешілді, тіпті мәселелер шешіледі деп ойлаймын. Ол бірінші. Екіншіден енді мына инвестор емес, өздері жоғары оқу орында салғанда кішкене мына тендерлік мәселесі енді қиындық тудырып жатыр. Ол енді негізгі қиындық бұл уақыт. Тендерлік бүкіл процедуралар көп уақыт алады кейбір кезде. Сосын ана кейбір кезде тендерге қатысушыларда бір-бірімен соттасатын болады, әлгі кейбір кезде түсініспеушілік болады, құжаттарды дұрыс дайындамау болады. Сондықтан кішкене бұл уақыттың құжат жағынан да өте көп кемшіліктер болатын шығар, иә? Сондықтан кішкене мына уақыт созылу деген мәселесі болады. Ал енді басқа қазір бұл мәселелер де шешіліп жатыр. Осы мәселеге қазір біздің мәжіліс көп назар аударып жатыр. Олардың бақылауында, иә, бұл бақылауында бірнеше рет жеке осы әлеуметтік мәселелер бойынша комиссия жеке жиналды мәжілістің депутаттары. Оған біздің ректорларды да шақырды, министрлікті шақырды. Кейбір салынып атқан жатақханаға да барды Астанадағы. Мен өзім де сол комиссияның бір отырысына қатыстым. Олар тікелей бақылауына алды. Әлеуметтік мәселелер бойынша біздің мәжілістің комиссиясы, депутаттары. Жатақханалар сондай заман талабына сай ма, қандай? Енді айтып кетейін, бір керемет әлгі кейбір кезде батыста бір жатақханаларды көрсетеді батыс университеттерінде. Дәл сондай болады деп мен ойламаймын, себебі біздің негізгі мәселе қазір ол орын тапшылығын шешу. Сондықтан біз оны арзан қылып жатырмыз қазір жобаларды. Негізгі талап жобаларға мына қаржылық орталық біздің акционерлік қоғам осы мәселемен айналысып атқан министрлік жақындағы, олардың негізгі талаптарының бірі жоба арзан болу керек. Сапасына да мән беріп жатқан. Сапасы енді сапасы мына бүкіл құрылыс және санитарлық нормаларына сәйкес болу керек. Ол енді міндетті талап, ол міндетті түрде орындалатын талап. Сондықтан әлгі қазіргі кейбір жатақханаларды көрсетеді ғой, әлгі 10 шаршы метр 20 бала тұратын. Ондай болмайды. Тиісті сол нормалар бойынша, сай болу керек, талаптарға сай бойынша санитарлық және құрылыс нормаларына сай салынады. Ал енді қай жерде қысқартуға болады бюджетті, сол жерде қысқартып жатырмыз. Сондықтан ең арзан жобалар қазір мына акционерлік қоғамның өздерінің сайтында бірнеше сондай жоба бар, типтік жобалар. Сол жобамен салуға болады, мысалы. Олар өте қымбат емес, сол 1 миллиардтан аспайтын
жобалар 500 орын жатақанаға сол 1 миллиардтан аспайтын жоба қажет болып тұр бізге. Себебі жаңа айтып кеткен 8 жылдың ішінде 300 мың бір орынға үкіметтен беріп жатқан қаражат ана шығарған шығын жаппауы мүмкін. Енді былай қарап тұрсаң, бұл да шынымен де осы әлеуметтік бастамада көтерілген бұл міндеттерде мынау оқу ордасының өкілдеріне, басшыларына бір жаңаша бір міндет жүктеп жатқан шығар. Яғни бұған дейін сіздер енді инвесторлармен мындай бір қарым-қатынаста жұмыс істемеген шығарсыздар. Қазір қаржы іздеу деген сияқты жатақ ана. Шынымды айтайын, мен бұрын құрылыспен айналысқан жоқпын. Қаржы жағынан да міне мысалы білім керек дегенде енді жаңаша талаптар бар. Бұл енді расында да бір жаңа біз үшін жаңа бір жұмыс, жаңа мәселе, жаңа бір сала, құрылыс деген. Бірақ енді менеджер болу керек қой, ректор. Басқару жағынан. Басқару жағынан негізгі мәселе. Мен енді әрине тарих ғылымының доктор, профессор болғасын, мен ғылыми жұмыспен айналысқым келеді, кітап жазғым келеді, мақала жазғым келеді, бірақ мына студенттердің де тұрмысын ойлау керек, сондықтан осы мәселелермен де тікелей қазір айналысып жатырмыз. Мына жатақхана салынғасын да оның енді студенттердің тұрмысын ойлау керек, ертең сосын енді тегін іштеме болмайды ғой, бәрібір ертең олардың төлейтін төлемақысында есептеу керек. Бір жағынан ол өте үлкен болмау керек, себебі біз неменеге жатақхана салып жатырмыз. Қалтасы өтеретін дейді. Мысалы, мен жаңа бекер айтып кеткен жоқпын мына шетелдің университеттерін. Еш жерде мысалы тегін жатақхана берілмейді. Мысалы, мен өзім білетінім Кобург университетінде мысалы Германияда өте жақсы жатақхана береді студенттерге. Жеке бір студент бір бөлмелі кішігірім пәтер сияқты тұрады, бірақ біздің ақшаға есептегенде айында 200 мың теңге төлейді оған. Ондай жатақханаға қазір біздің балалар дайын ба? Жоқ. Ондай мүмкіндік жоқ қазір. Мына пәтердің өзі одан арзан мысалы. Сондықтан біз әрбір әлгі мәселені көтерген тек қана батысқа қарамау керек. Біздің өзіміздің мына студенттердің мүмкіндігі қандай мысалы ертең? Қандай ақыны олар төлей алады? Сонда есептеу керек. Сосын енді салынған мына ертең салынған жатақханалардың суы бар, электр қуаты бар. Тиісті көп шығынды да келтірмеу керек. Шығынды да бар, оны да есептеу керек. Ол да өте жоғары болмау керек. Оны да есептеу керек. Сондықтан сонымен байланысты енді әртүрлі мәселелер туындап жатыр қазір. Еркін Аманжолы, сол сияқты осы әлеуметтік бастамада сол білім беру саласына қатысты көтерілген енді мынау гранттардың көбеюде енді мынау оқуға ынталы жастарға да жақсы қолдау болады ғой жатақханадан бөлек. Әрине, өзі мына жыл сайын гранттарды бұл тек қана осы Нұрсұлтан Әбішұлы өзінің бастамаларын айтқаннан жылы сол жылы гранттардың саны көбейді, бірақ онымен министрлік күнде айтып жатыр ғой, онымен шектелмейміз дейді. Қазір мысалы докторантураға гранттарды көбейту мәселесі қосымша бөлініп жатыр, иә? Қосымша бөлініп жатыр, әлі бөлінеді де, сосын екінші мәселе қазір көтеріп жатқан осы жақында ғана ол да мәжілісте көтерілді, сенатта көтерілді. Енді гранттың көлемін көбейту. Қазір мысалы бізде бірнеше түрі бөлініп жатыр гранттың. Мына ұлттық университеттерде 600 мыңға жақын бір жылдық грант. Және педагогикалық мамандықтарда 443 мың жылына. Осы еңбек нарындағы сол сұраныстар ескеріп жатыр, содан көбейіп жатыр. Сосын 300 негізінде сол 380 мың астам грант бөлінеді. Енді мәселені біз көтеріп жатырмыз, депутаттар да қолдап жатыр. Ол бір 10 шақты жылда өзгермеген. Сондықтан қазір мына білімнің сапасын көтеру үшін, жаңа лаборатория ашу үшін, мына жаңа оқулықтарды алу үшін, жақсы оқытушылар, жақсы профессорлар шақыру үшін, сонымен бірге шетелден де шақыру үшін бізге қазір сол гранттың да суммасын көтеру мәселесі қарастырылып жатыр. Мысалы, біз педагогикалық мамандықтарға ұлттық университетте қазір төленіп жатқан гранттың суммасын да грант сұрап жатырмыз. Мына елбасының бастамаларында техникалық және ауыл шаруашылық мамандықтар
тақырыға, мысалы, грант көтерілді қазір. Қазір биылдан бастап, олар да ұлттық вуздарда сияқты 600 мыңнан астам жылдық әрбір студентке бөлініп жатыр қазір. Ол жаңа лаборатория ашуға мүмкіндік береді қазір. Ол жаңа құрал алуға, техникалық, жаңа құрал алуға, жаңа оқулық алуға. Оның ішінде, мысалы, шетелде, алшын тілінде шығып атқан оқулықтар. Біз, мысалы, былтыр алып көрдік. Олар біздің оқулықтармен салыстырғанда жалпы кітап шығару рыногы әртүрлі бізде. Мысалы, Құрама Штаттарда немесе Ұлыбританияда шыққан ағылшын тілінде кітаптар біздің кітаптардан 10 есе қымбат. Оның әкелуі бар. Ал енді біздің студенттер ең жақсы мына дүниежүзілік тәжірибеден өткен оқулықтармен оқысын деген үміт бар бізде. Сол жаңартылып тұра ма, сол жаңа кітаптар қоры? Әрине жаңартылып тұрады, бірақ біз негізінде қазір біздің алып атқан, өзімізде шығарылып атқан оқулықтар. Бізде өкінішке орай енді ағылшын тілінде өте көп шықпайды. Ал енді бұл білім беру сапасын айтарлықтай бір кесірін тигізіп жатқан жоқ па? Енді оқулықтар, кітаптар керек. Мына нелер ғылыми жұмыстар бізге керек. Бізге ғылыми журналдар керек. Бізге тек қана Қазақстанда шығып атқан, немесе Ресейде шығып атқан емес, бізде әлемдік журналдар керек. Сондықтан ол да қаражат, ол үлкен қаражат. Оны да алу үшін бізде осы гранттың суммасын көбейту керек. Сондықтан осы мәселемен қазір айналысып жатыр. Бізде мына мәжілісте, сенатта қазір осы мәселемен депутаттар айналысып жатыр. Бұл мәселе барлық Қазақстандағы бүкіл оқу орындарының мәселе ғой. Осы мына елбасының айтқан бастамаларының жалғасы деп есептеуге болады. Осы айтқан, мысалы, цифрлермен, сол айтқан тапсырмамен шектелмей, одан шығып, ар жағын дамытып, енді сол бағдар бойынша одан әрі жұмыс деп есептеуге болады. Сондықтан менің ойымша осы бөлінген гранттармен шектелмейді біздің министрлік. Қазір магистратураны көбейтеміз деп айтқан жоспар бар. Докторантураны, бұл да ғылымға қолдау, жас ғалымдарды қолдау. Жас ғалымдарды қолдау. Докторантураны көбейтеміз деген жоспар бар. Ол деген біз мына университеттерге жаңа сапалы профессорлық кадрлар келет деген сөз. Біз кішкене мына 10-шы жылдан бастап кандидаттарды дайындамаймыз қазір. 2010 жылдан бастап дәстүрлі бізде форма ғылым кандидаты, ғылым доктор дайындау жоқ. Тек қана докторантура бар. Бірақ осы 9 жылдың ішінде бізде өте аз ғылым докторлар дайындалды Қазақстанда. Бұл қазір кәдімгі кадрлік университеттер үшін, әсіресе өңірлердегі университеттер үшін өте үлкен кадрлік мәселеге айнала бастады. Сондықтан қазір мына докторантураға түсу тәртіп өзгерейін деп жатыр. Жалпы мына бұрынғы ұлттық тестілеу методикасымен енді докторантураға да түсу болады. Демек, талап күшейіп отыр ғой, сонда? Талап күшейіп отыр. Бірақ сонымен бірге қол жетімдік болады докторантураға түсуеді. Себебі енді бұрын гранттар тек қана белгілі университеттерге берілінген. Ал енді докторант өзінің грантымен өзі қалаған университетке барады. Тек қана бір талап ол университетте лицензия болу керек. Сол мамандыққа лицензиясы болса, ол енді бала деп айтуға болмайды докторант. Енді докторант біздің бакалаврлар сияқты өзінің грантымен өзі қалаған университетке баратын болады. Магистр өзінің грантымен өзі қалаған университетке баратын болады. Сонда университеттің арасында енді бәсеке пайда болады магистратура мен докторантурада. Жалпы тәртіп бірдей болады. Бакалавриатқа түсу, магистратураға түсу, докторантураға түсу. Ол бір жағынан әсіресе өңірлердегі университетке мүмкіндік береді дамытуға магистратура мен докторантураға. Бұл өңірлерде жұмыс еңбек етіп атқан жас мұғалімдерге мүмкіндік береді, қол жетімдікті кішкене арттырады. Ал енді үшінші бұл кәдімгі университеттің арасында бәсеке болады да, кейбір кезде туып жатқан мына коррупция жөніндегі мәселені
шешет. Демек, бұл бәсеке біріншіден сол жаңағы коррупция, жалпы жемқорлық мәселесінен бөлек, мынау білім беру сапасын да жақсартатын шығар, иә? Енді оқу орындары. Білім беру сапасы да негізгі мәселе сол ғой, енді ол коррупция жағы ол жеке мәселе. Қалай деген біздің отандық оқу ордасы үшін бүгінгі таңда алға қойған басты міндет ол жаңағы білім беру сапасын. Білім беру сапасын, әсіресе біз кішкене ана осы докторантура мен магистратура тек қана орталық университеттерде болды ма? Болды да, Алматы мен Астанада. Енді өңірлік университеттердің кадрлерін жақсарту үшін, мұғалімдік, профессорлық, осы докторантура мен магистратура өте үлкен көмек көрсетеді. Ол да мына елбасының бастамаларында айтқан жұмыстың жалғасы деп есептеуге болады. Осы грант мәселесін шешу. Енді өзіңіз айтпақшы мінеке, шынымен де елбасы осы білім беру саласына қатысты үлкен мәселелерді көтерді. Ол жаңағы білім гранттары, жатақхана мәселесі саны қамтиды. Бүгінгі отандық оқу үрдісі сіздің ойыңызша осы тиісті талапқа сай келіп жатыр ма? Бүгінгі таңда мынау оқу орындарының алдында қандай міндеттер тұр? Енді жалпы Қазақстанда 140 университет бар. Енді соның жанында кейбіреулер жабылады, кейбіреулер ашылады, бірақ соның жанында. Бәрі де бірдей сапалы білім береді деп айту өте қиын. Әрине. Бір жақсы жағы айтатын қазір осы соңғы 2 жылдың ішінде осы университеттерде білім сапасы жөнінде біздің мына біріншіден атамекен айналыса бастады. Екіншіден Еңбек министрлігі. Олар өздері жеке енді нарықтық әдіспен жұмыс істейміз деп рейтинг жаса бастады. Мысалы, ең басты мына білім сапасын көрсетеді не? Университетті бітірген түлек қалай жұмыс орнын таба алады? Ол осы университетті бітірген түлек біреуге керек пе ертең? Осы диплом қажетті ме? Ол әлгі еңбек нарығында керек пе осы диплом? Ең негізгі бізде енді біз өте жақсы ғимарат салуымыз мүмкін университетке. Керемет кітапхана жасауымыз мүмкін. Өте жақсы аудитория, жаңа айтып кеткендей жатақхана салуымыз мүмкін. Бірақ білімнің сапасы тек қана сол әлгі сыртқы емес. Мына сол жаңа студенттің сұранысқа қаншалықты ие, соны өлшенетін болады. Сол университеттің дипломы нарыққа керек пе, керек емес пе? Сондықтан өте жақсы екі қазір рейтинг жасалып жатыр. Атамекен жеке әрбір оқу бағдарламаның бұрынғыда айтқан әлгі мамандықтың рейтингін жасап жатыр жалпы қазақстандық. Қай мамандық университетте оқылып жатқан мамандық қандай сұранысы бар нарықта? Қажеті жоқ мамандықтар алынып тасталып жатыр, жабылып жатыр. Қажеті жоқ мамандықтар қазір сол университеттерде осы мамандық бойынша мәселе көтеріліп жатыр. Мүмкін мамандықты жабу керек шығар. Мүмкін ондай мамандықтар көп, өте көп болса, мысалы қазір бір шектеу қойылды, білім министрлігі 50%-дан астам студенттер жұмыс таба алмаса, түлектер, онда осы мамандықты жабу жөнінде мәселе көтеріледі. Осындай мамандықтар университетті тым көп болып кетсе, университет жабылу жөнінде. Бұндай талап енді жақындағаны енгізіле бастады. Елден бастап жұмыс істей бастады. Жұмыс істей бастады. Осындай мамандықтар өте көп университеттерде қазір қосымша тексеру басталып жатыр. Бұл жағынан енді студенттердің жұмысқа орналасуына да бір ықпал ететін негізгі фактор болайын деп тұр ғой. Ал енді екінші біздің мына Еңбек министрлігі өздерінің рейтингін жасады. Онда да университеттер мен колледждерді қалай түлектер жұмысқа орналасады, олардың жалақысы, орта жалақысы қандай, олар қалай сол келген мына бітіргеннен кейін 5 жылдың ішінде жұмыс орнында қала ма қалмай ма, соны зерттеп олар жеке өздерінің биыл рейтингін жасады. Сонда бүкіл біздің Қазақстандағы 140 университет сол рейтингке кірді. Сонымен қарап білуге болады, мысалы қай университеттің түлектері нарыққа қажет, қай университеттің түлектері, қай университеттер жайдан жай әлгі бекер жұмыспен айналысып жатыр деген сөз. Демек түлектері жұмыс таба алмай жүр деген сөз. Осындай рейтинг бойынша қазір бүкіл мына шешімдер, бүкіл шешімдер. Министрліктің мысалы лицензияны қайтару мәселесі, немесе қосымша тексеру ұйымдастыру вуздарда, немесе бір басқаша жұмыс жасау осы вуздармен, осы рейтингтер арқылы болады қазір. Бұл кәдімгі объективті көрсеткіштер.
объективті көрсеткіш. Осы жылдан бастап жұмыс қазір сол жүріп жатыр, бүкіл жерде сол рейтингтер жөнінде қазір әңгіме болып жатыр, университеттер өздері сол рейтингке кіргесін тырса бастайды енді, жұмысын өзгертуге, мына сапасын көтеруге. Ол рейтингте кейбір, мысалы, артта қалған ұлттық университеттер де бар. Сондықтан бүгінгі таңда кейбір оқу орындары, мысалы, дуалдық оқыту жүйесін енгізіп жатыр, иә, бұл да сол жаңа әртүрлі формалар, дуалдық форма мына жұмысқа орналастыру үшін өте жақсы, мысалы, студенттерді. Олар 3-ші, 4-ші курста жұмыс, болашақ жұмыс орнын тауып жатыр. Басқа тәжірибеден өткені үшін оларға жаңағы ақысын төлеп жатыр, жалақы төленеді. Біз енді қазір колледждерде заңды түрде ол жүйе жұмыс жасап жатыр, бірақ қазір біз вуздарда да осы заңға енгізіп, жоғарғы оқу орындарда осы жүйе бойынша жұмыс істесін деген ұсыныс жасадық министрлікке. Қазір енді пилоттық вариантта бірнеше вуз осы жобамен жұмыс жасап жатыр, бірақ заңды түрде оны енгізу керек. Заңға емес, министрліктің өздерінің ішкі құжаттарына. Ол жұмысқа жүріп жатыр. Сонда ұсыныс бірнеше университет біз бердік. Қарсылық жоқ министрлік жағынан. Тек қана мына заңды, мына жалақы төлеу не жөнінде бір кейбір құжаттарға өзгеріс енгізу керек, ол жұмысқа жүріп. Енді серпін бағдарламасы бойынша да, я университетте енді біршама түлектер, студенттер оқып жатыр, я кейін оларды енді жұмысқа орналастыру, бұл да бір жауапты міндет қой. Өйткені өте сондай маңызды бағдарлама болғандықтан. Ол да мәселе, оны енді мына бүкіл қоғам болып, мына жергілікті басқарушы ұйымдармен бірге шешу керек. Себебі серпін түлектерін жұмысқа орналастыру, бұл жергілікті экономикада жұмыс орны болу керек ол үшін. Оған дайын болуымыз керек біз. Енді қазір оқып жатқан студенттердің кейінгі тағдыры. Бірінші жыл, мысалы, бізде колледж ең алғашқы жылы осы Қостанай облысында колледж түлектеріне жұмыс табылмай қалған. Бұл жалғыз Қостанай облысында емес, жалпы мына алғашқы жылдың енді сондай пилоттық жобаны іске асырған бар өңірлерде. Кішкене біз сондай мәселелер болды, ал енді одан кейін тікелей біздің мына үкіметте ол мәселемен айналыса бастады, жергілікті әкімдіктерде айналыса бастады. Қазір мына жәрменке, вакансиялар жәрменкесі өтті жалпы. Оған қоса қазір әрбір университет өздерінің жәрменкесін өткізеді. Жалпы қазір біздің, мысалы, осы педагогикалық университетте оқып жатқан серпін студенттеріне оқу орын бар. Ол табылды, олар әрбір баланы қалам деген балаға біз оқу жұмыс орнын қайыр тауып береліміз. Бізде педагогикалық, әсіресе қазақша бітірген, қазақша сөйлейтін, қазақ мектептерінде, қазақ балабақшада немесе арнайы ұйымдарда істейтін мамандар бізде қайыр қажет. Енді студенттерден де біз енді зорлап оларды қалдыра алмаймыз, олардан да енді сондай өздерін қалауы бойынша қалау болу керек. Енді екінші мәселе, бұл тек қана жұмыс орны емес, енді екінші мәселе олардың тұрмысын ұйымдастыру, бұл баспана мәселесі, соны шешу керек. Оны енді жергілікті біз қазір атқарушы ұйымдармен шешіп жатырмыз. Мына ауылға барғандар олар кішкене жеңілірек. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша ол мәселені шешуге болады. Негізі сол мұғалімдер көбінесе сол ауыл аймақтарда қалады. Кейбіреулер қалада қалғысы келеді, қалада да ондай мәселелер бар. Ол жағын енді біз ойластырамыз енді. Қалай дегенмен, қалам деген адамдарға қос қолға бір күрек табылады. Қалам деген балаларға қазір мына өзіміздің мына соңғы жәрменкеде көрсетті. Сұраныс бар. Мына Қостанай қаласында, Рудный қаласында да, Арқалық қаласында да сұраныс бар, ауылдарда да сұраныс бар. Сондықтан қалам деген балаға мүмкіндік туғызуға қазір мына жергілікті атқарушы органдарда, мына жұмыс берушілерде олар қазір дайын. Рахмет, Еркін Аманжолы. Шынымен де бұл бастамада көтерілген көптеген бұл әлеуметтік мәселелерді әлде де талқылауға болатын еді. Сол жаңағы баспанамен қамту мәселесінде де көптеген игі бастамалар іске асырылып жатыр облысымызда. Дегенмен осы білім беру саласына енгізілгелі тұрған осы өзгерістер жайында сіз көп ақпарат бердіңіз. Рахмет сізге. Еңбегіңіз еселей берсін дейміз. Рахмет.
Құрметті көрермендер, бүгінгі бағдарламамыз осымен өз мәресіне жетті. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.